Сонымен алдарыңызда қызыл трикода Қазақстан Елена Шалыгина. Назарларыңызды Елена Шалыгина. 1986 жылы 15 желтоқсанда туған. Бейжің Олимпиадасының 2008 жылы қола жүлдегері. Әлем чемпионатының 2010 жылғы күміс. 2009 және 2007 жылдарының қола жүлдегері. Азия ойындарының жеңімпазы. Азияның екі дүркін чемпионы, екі дүркін күміс жүлдегері. Бір рет қола медаль алды. Ислам ынтымақтастық ойындарының жеңімпазы. Міне қырғыз қызы Мейірім Жұманазарова 1999 жылдың 9 қарашасында дүниеге келді. Токио Олимпиадасының қола жүлдегері, әлем чемпионы 2021 жылы Осло, әлем кубогының иегері Белград 2020, Азия ойындарының қола жүлдегері Жакарта 2018, Азия чемпионы 2021 Алматы, Азия чемпионатының күміс жүлдегері 2022 Улан-Батор, Азия чемпионатының қола жүлдегері, екі дүркін қола жүлдегері Бішкек 2018, Сиан 2019. Сондай-ақ Ислам ынтымақтастық ойындары 2021 жылы. Көрдіңіздер ғой, 2021 жыл екеуі де Азия ынтымақтастық ойындарында алтын алған екен. Бірақ ол кезде Мейірім 68 кило салмақта өнер көрсетсе, Елена 65 кило салмақта сынға түскен еді. Екеуінің жасы айырмашылығы айтты, 13 жас деп. Қазір көрейік. Саққа спортшы жеңе ма жоқ әлі? Әлде нағыз бабындағы жас балуан жеңе ма? Көзіне тік кетті ғой деймін, саусақ әлде қалай? Уақыт беріліп отыр, өздеріңіз көріп отырсыздар, осы көрсетілген уақыт аралығында қажетті ем-дом жасалу керек. Мейірімнің онсыз да мына қабақ жарылғанға ұқсайды, басын танып алғанына қарағанда. Мейірім Жұманазарова осыдан 2 жыл бұрын Алматыда алғаш рет Азия чемпионаты атанған еді, міне енді Астанада сол нәтижені қайталау үшін. Қазір көрейік не болды. Шынтағы тиіп кетті ғой деймін. Енді бұл ракурстан дұрыс көрінбеді. Астанада алтын алсам деген үлкен үмітпен келген еді, бірақ оның жолын Ами Иши, Жапонияның жас жұлдызы, небір 21 жастағы жас жұлдызы бөгеді. 6-2 есебімен ұтып кетті. Дәл сол спортшы Ами Иши біздің Елена Шалыгинды сүріндірді ширек финалдан. Яғни екеуі де Жапонияның спортшысынан ұтылып, мұны тек қола медаль үшін таласу мүмкіндігін сақтап қалып отыр. Жалпы біз айтуға тиіспіз, Елена Шалыгинаның осы үлкен спортты қойып өткеніне біраз жыл болды мына. Егер біз қателесіп қалуымыз да мүмкін, мәселен Азия чемпионатында соңғы рет ол 2012 жылы топ жарған екен. 10 жылда аса болды. Шамамен сол уақытта қыз қарап отырмыз табыстарын. Сол ең соңғы табысы, зор табысы сол 2012 жылы Азия чемпионатында Кумида алтын алғаннан кейін көптеген жарыстарда көрінбеді. Араға бір 10 жылдай салып үлкен спортқа қайта оралды. Жай келген жоқ, Қазақстан чемпионатын ұтып алды. Сонан кейін бұл кезек соқтық шығар деп көпшілік ойлады. Бірақ содан кейін ұлттық құрама бапкерлері оны 2021 жылы
Ислам ынтымақтастығы ойындарына апарды. Көне қаласы сол кезде Елена Шалгина оза шауып өзінің мықтылығын дәлелдеді. Міне басында танып ап. Мейірім Жұманазарова. Бұрында танып ап. Қайта Бозлемге шыққалы жатыр. Міне көрсетілген уақыт, бірақ минут қалды. Бір минут уақытын аралығында шықпаса, онда жеңіс уысынан сусып кетеді. Шешіп тастады. Бізге кеше біз эксперт ретінде қонаққа кезінде танымал балуан бұл күндері күрес федерациясы істейтін Аспандияр Есенжолов шақырған, сол кезде бізге нақтылап түсіндірді. Жалпы дәрігерлік көмекті тек арнайы комиссия ғана, сол халықаралы күрес федерациясы арнайы медициналық комиссия ғана көрсете алады. Оның үстінен қазір бапкер Бозлемге шыға ма, әлде жоқ па, оны бапкер де балуан да шешпейді, комиссия шешеді. Бапкер тіптен күресем деп жұлқынып тұрса да, егер жарақат ауыр болса, комиссия оны күрестірді. Рұқсат берді қазір төрелік. My friend. Wait. Back. Ай, кілемді, міне, сұртып жатыр. Wait, easy. Доктор! Окей? Okay? Ал, бастаңдар деді төреш. Attention! Direct position point. Second. Шалгина қайта бір. Бастан үйтіп ұрма деп жатыр ғой, бірақ ол да сүйтіп, маған сүйтіп жатыр деп ол да шағымданды өзінше. Red action! Дәрігердің көмегіне жүгінеді. Қырғыз бапкерінде маза жоқ. Бәлкім күреспей қойған дұрыс шығар. Бірақ намыс шылғыз екен. Алатаудың арғы жағына ең болмаса қола медальді арқалап қайтсам ба деген үлкен үмітім бар деп міне көз жасты ерік берді. Шамамен күрестірмейді бұл қызды. Көз жасты ерік беріп. Бәлкім күрестірмеген де дұрыс шығар. Ең бірінші кезекте денсаулық қой. Денсаулық болса, күш қуат бойында болса, Азияның қола медаль қайда кетеді дейсіз. Намыс шылғыз екен мейірім.
Көрешілердің кешіммен қырғыз балуаны жарыстан шеттетілді. Жарақаты ауыр. Сонда шешім қабылданды. Жарыс тоқтатылды. Сонымен бұл белесінде жеңімпаз Елена Шалыгина, Қазақстан. Бірінші ола жүлдегер. 68 келі салмақ дәрежесінде. Сөйтіп Елена Шалыгина қола медаль алды. Қазақстан құрама командасы қоржында бұл екінші қола медаль.